أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Бүгінгі біздің тақырыбымыз арақ ішудің қоғамға зияндылығы жайында болмақ. Ол жайында енді қазіргі таңда қанша шаралар болсын, тіпті баланың дүниеге келуінің, баланың дүние есігін ашуының, бастауының өзі осы ақ дастарханның басында тұратын ащы сусыз айналып өтпеді. Осы нәрсе біздің жүрегімізді не істейді? Қанжылатады. Енді қасиетті Құран кәрімде Алла Тағала Маида сүресінің 90-91 аятында: "Ей иман келтіргендер, расында арақ, құмар ойын, бұттар және бал ашатын жебелер шайтанның лас істерінен" деген екен. Ендеше олардан аулақ болыңдар, бәлкім құтыласыңдар. Құранда Алла Тағала расында арақ және құмар ойын осы нәрселердің барлығын шайтанның істерімен деп не істейді? Салыстырып отыр. Және осы шайтанның істерін лас істерден деп келтіреді, және аулақ болыңдар, ендеше не істейсіңдер? Бәлкім құтыласыңдар дейді. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде әрбір мас қылатын нәрсе арақ, әрбір мас қылатын нәрсе арам деп айтқан екен. Муслимде жеткен хадисте. Және екінші тағы бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам былай дейді: көп мөлшері мас қылатын нәрсенің аз мөлшері де арам деген екен. Ахмад пен Абу Дауудта келген хадисте. Және тағы бір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде араққа тәуелді болған адам жәннатқа кірмейді деген екен. Имам Насаиде жеткен хадисте. Енді осылардың барлығын жинап алып келіп, арақ хадисте барлық жамандықтардың анасы деп айтқан. Барлық жамандықтардың анасы деп айтқан. Ол жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мынандай бір хадис бар: "Аль-хамру уммул хабаис". Арақ барлық жамандықтардың анасы. Неге? Өйткені ол адамды кез келген күнәға не істейді? Жетелейді. Өйткені ол адамды кез келген күнәға не істейді? Жетелейді. Қаншама адам арақ ішіп зина қылады, бір отбасын тасталқанын шығарады, және де кісі өлтірді. Немен? Осы арақ ішіп. Және де ұрлық жасайды. Және де арақ не нәрсеге алып келеді? Өзінің отбасының ажырастыруына алып келетін нәрсе. Яғни кез келген күнәнің басы бұл не екен? Бұл арақ екен. Сондықтан Алла Тағала араққа қатысты 10 топты лағнеттеген. Сондықтан Алла Тағала араққа қатысты не істеген? 10 топты не істеген? Лағнеттеген. Алла арақты ішушіні, құюшыны, тасушыны, сатушыны, сатып алушыны, дайындаушыны, дайындатушыны, өзіне тасушыны және одан түскен ақшаны жегенді не істейді? Лағнеттеді екен. Сондықтан құрметті мұсылман қауымы, Алла Тағала баршамызды тура жолда болуымызды нәсіп етсін. Құмар мен ішімдіктен алыс, ізгі салихалы амалдарға жақындатсын.